Шымкентте 40-нан шықпаған балаларда коронавирус жұқтырған. Десе де инфекцияның эпидемиология ахуалы салыстырмалы түрде тұрақты. Қала 2022 жылдың 5-ші ақпаннан бері жасыл аймақ статусын сақтап келеді. Ал жалғыз профилактика, вакцинация мен ұжымдық иммунитетті қалыптастыру. Толығырақ келесі сюжетте. 2022 жылдың 1-ші қаңтар мен 4-ші желтоқсан аралығында COVID-19 инфекциясымен 9472 жағдай тіркеліп, оның ішінде симптоммен 6210, симптомсыз 3262. 18 жасқа дейінгі балалар арасында 2297 жағдай тіркелді. 1 жасқа дейінгі балалар арасында 737, яғни 31,5% болып отыр. Ішінде туғанына 40 күн толмаған нәрестелер бар. Оқу жылынан бастап оқушылар көбірек ауыра бастаған. Жалпы бұл жұқтыру көздері бойынша мынау жаңа оқу жылы басталғаннан кейін оқушылардың арасында да тіркелу болды. Жаңа ұйымдасқан ұжымға қарым-қатынастың көбеюіне байланысты оқушылар арасында жалпы 18 жасқа дейін оқушы студенттердің арасында 18 жасқа дейін балалар 59 жағдай тіркеліп, оның ішіндегісі ұйымдасқаны 35, ұйымдастырмағаны 35 және оқушылар арасында 18 жағдай тіркелді, студенттер арасында 13 жағдай тіркелді. Бәрі де медициналық бақылауда болып, емделіп, жазылып, қайта сабақтарына оралды. Қаланың стационарлық емдеу мекемесінде қазір 14 науқас коронавирустық инфекциямен емделіп жатыр. Оның ішінде 4 бала, 8 жүкті әйел бар. 2022 жылдың басынан медициналық қызметкерлер арасында 53 зертханалық расталған жағдай, 48 медициналық ұйымда тіркелген анықталмаған пневмониямен ауырғандар тіркелмепті. Вирусқа қарсы вакцинациялау үшін 4 түрлі екпе салынып жатыр. Биыл екпе алғандар саны 400737 адам болып отыр. Ал қайта ревакцинациялаудан 80800 азамат өткен. Әуре поликлиникада, қаламыздағы Файзерді комбинатеда, Казвакты, Верасылды тегін, дені сау адамға, және де ересек адамдар өздерін келісіменен, ал балалар болатын болса 14 жасқа дейінгі ата-анасының немесе заңды өкілдерінің келісіменен жазбаша түрде келіскеннен кейін бар. Дені сау бала медициналық байқаудан қаралып болған екен, арнайы оқытылып дайындалған, рұқсат алған медициналық мекеменен дәрігерлер вакцинацияны жүргізеді. Оның қатар айта кетейін дегенім, бұл вакцинацияны жасағаннан кейін 30 минут міндетті түрде медициналық бақылауда болады. Медициналық бақылауда бәрі жақсы болып, ары қарай 2 апта бойы әрбір адам, бала болсын, ересек болсын, өз денсаулығына мұқият қарап, иммунитет қалыпты деңгейде қалыптасу үшін дұрыс ұйықтап, дұрыс тамақтанып, режимді сақтағаны жөн. Айгүл Мелес қызының айтуынша, қазір балалар мен ересектердің иммунитетінің түсіп кетуіне тікелей гаджеттер себепкер екен. Бәріңіз білесіздер, қазіргі заманда мынау интернет телефон дегеніміз бар. Балаларымыздың арасында, өзіміздің арасында телефонсыз өмір сүре алмаймыз. Бір сәт қарамасақ бірдеңе жоғалтқан сияқты отырамыз. Бұл телефонның да өзінің кер әсерлерімен кезінде ұйықтатпайды. Ұзақ қарағаннан кейін, ұйықтамағаннан кейін адам иммунитет төмен түседі. Және телефонның әсерінен болады. Вирусқа адам иммунитеті үйреніп келеді. Мутацияға ұшыраған штамдарды жеңіл симптомдармен өтіп кетіп жатыр. Дегенмен әрбір азамат өз денсаулығына мұқият болуы тиіс. Егер 5-7 күн ішінде ауру асқынып жатса, дереу дәрігер көмегіне жүгінген жөн. Сонымен қатар әрбір мұрын пысылдағанда антибиотик іше берудің қажеті жоқ. Бактерияға қарсы препарат вируспен күресе алмайды. Оны тек дәрігерлер тағайындауы тиіс. Вирустың емі таза желдетілген бөлме, жайлы төсек, жағымды көңіл күй, көп мөлшерде сүйікті сусыныңыз бен энергетикалық құндылығы мол тағам. Лаура Сарман, Сәкен Сапарбек, Бауыржан Рүстембек, жаңалықтар.